Ассалаумағалейкум, алейкум, құрметті қазақ елі, қазақстандықтар. Мына Ақтауда болып жатқан, Батыста болып жатқан, Астанада болып жатқан жайтқа мына видеомды жазып жатырмын. Айтқым келгені, мен Батыс елін, Ақтау елін қолдаймын. Мына екіншіден айтарым, мына Астанаға әділеттік іздеп келген, үйін, жерін, бала-шағасын тастап келген қарапайым халықтың қолын бұрап түрмеге отырғандарың дұрыс емес. Өйткені өздерің айтқандай, жаңа Қазақстан дегендер ма, ескі Қазақстанның, бұрынғы Қазақстанның приемдарын қолдануды қою керек. Әділеттік іздеп туған елін, жерін тастап келді ма, мына Астана тура көз алдыларыңа келген халықты үйкендерің дұрыс емес. Егер осы батыс халқы болмаған кезде, сендер ешқашанда жаңа Қазақстан болмайтын еді. Қазіргі депутаттарың депутат болмайтын еді, министрларың министр болмайтын еді, әкімдерің әкім болмайтын еді. Сол әлі жүретін едіңдер бәрің. Анау аман болсын, мынау аман болсын, 2030-2050 деп. Сондықтан әділеттік іздеп келген халыққа күш көрсетпей, неғып шықпайсыңдар? Мына депутаттар қайда, министрлер қайда? Тура көз алдыларыңда, өз қалаларыңа әділеттік іздеп келіп тұр. Неғып сол дұрыс диалогқа шығып, неғып осы бауырларымыз қандай проблема сөйлесіп, диалогқа шығып, соны шешуге болатын еді осы оны. Түрмеге отырғызбай-ақ, шу шығармай-ақ. Неғып үйттіңдер? Өзіміз қазақпыз, бір-бірімізге жанымыз ашымаса, біздің анау аспаннан түсіп біреу бізге жан ашып көмектеспейді. Сондықтан қарапайым халыққа күш көрсетудің керегі жоқ. Бізге халыққа күш көрсетсеңдер, біз 10 есе күш көрсетуге дайынбыз. Сондықтан қазақ болғаннан кейін бір-бірімізді қолдайық, бір-бірімізге көмектесейік, бір-бірімізге жанымыз ашайық. Енді жаңа Қазақстан дедік, жаңа Қазақстанда жаңа методпен, жаңа жақсылықпен жұмыс істеуге уақыт келді соны. Оны бәріміз істейік, соны істеңдер бәрің.